Қымбатты көрермендер, мінекі әріптесім екіміз иықты естіріп, жақсылап тұрып шайғастық. Бұл деген студия мейманы бар деген сөз. Яғни табиғат үшін, адамзат үшін жан беруге дайын бір жандар бар. Бұл төтенше жағдайлар қызметкерлері десек те болады. Бүгін студия қонағы Ақтөбе қаласы төтенше жағдайлар басқармасы, Алматы ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Арзымбетов Аслан Нұрланұлы. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Амансыз ба? Енді бүгін біздің бағдарламамыздың тақырыбына орай жалпы қазіргі уақытта енді табиғат туралы жырлап айта беруге болады дегенмен де, әрине, сақтық қай жерде болмасын қажет, иә? Оның үстіне қазір енді табиғи апаттар біздің енді республика деңгейінде аяқ астынан орын алуы мүмкін. Дегенмен де бүгін біз енді тек осы бір Ақтөбе облысы аумағында алып қарасақ, иә, бүгінгі таңда оның үстіне қыс мезгілінде қандай жағдайлардан біз алдын алу қажетпіз? Иә, дұрыс айтасыз. Негізі барлық төтенше жағдайлар ол айтып келмейді. Оған әрдайым біздер дайын болуымыз керек. Қыс уақытын алатын болсақ, бізде енді төтенше жағдайлар әрбір жыл мезгіліне байланысты бөлінеді мысалы. Қазір қыстағы борандар, қатты аяздар, содан кейін көктемгі мезеңінде жаңағы су тасқыны бар, содан кейін өрт қауіпті кезең бар жаздағы. Суға шомылу маусымы бар. Осының барлығы біздерге төтенше жағдайлар болып саналады. Ал енді қысқа келіп тоқталатын болсақ, ол біздердің көбінесе жолдарда көліктердің тұрып қалу жағдайлары көбінесе болып жатады. Өздеріңізде білетін шығарсыздар, 112 номерінен қандай жолдар жабылғаны туралы хабарламалар келіп жатады барлығына. Осы хабарламалар ол жайдан жай жіберілмейді. Негізі көп жағдайда осы жүргізушілер бізде осы нелерді көп мән бермей жолға шығып кетіп жатады. Жолға шығып кеткен жағдайда ол мысалға қар құрсауында тұрып қалуы мүмкін, жолдар жабық болуы мүмкін. Осындай осыған байланысты біздер Инстаграм парақшалары арқылы, басқа да желілер арқылы негізі көбінесе адамдарға осындай ақпараттандыру жолдаймыз. Жолға шықпаңыздар, жолға шыққан жағдайда өздеріңізбен бірге жаңағыдай минимал түрдегі қауіпсіздік нелері болу керек. Мысалы күрек болу керек қысқа уақытта шыққан кезде. Жаңағы көліктеріңізде дәрігерлік қобдишасы болу керек, азық түлік болу керек, үш тәулікке жететін суымен бірге. Осы жағдайларды ескерсе деп ескерген қалаймыз жүргізушілердің. Содан кейінгі мына қатты аяздар өздеріңіз білесіздер. Желтоқсан айында, мына қаңтар айының басында бізде қатты аяздар болды. Көптеген жаңағыдай бізде жылу жүйелерінен ақаулық болған жоқ. Дегенмен де енді мектептерде жаңағыдай нелер оқулар болып жатқан жоқ. Осыған байланысты енді қатты аяздарда далаға шықпауды сұраймыз негізінде. Оның қажеттілігі де көп болмайды. Себебі ол циклон болғандықтан ол өтіп кететін біздегі жағдай ғой. Сондықтан осында үй жайларда жылы жерлерде күткен дұрыс. Жалпы негізінен осы бір әсіресе қатты аязда көлікпен тұрып қалған жағдайда, иә, жүргізуші құтқарушылар келгенге дейін қандай алғашқы шараларды жасап үлгеру керек негізінен? Негізінен ол багында қанша бензині бар, соны қарау керек. Машинаны ол сөндірмей, оталдырып тұра беретін болса, ол көпке жетпей қалуы мүмкін. Сондықтан да мысалы машинаны қыздырып алып, бір шамаға дейін мысалы іші жылығаннан кейін сөндіріп, тағы да мысалы сөйтіп. Содан кейін ең біріншісі ол жаңағыдай мобиль телефонның сеттері ұстайтын болса, онда звондау. 112 нөміріне звондау, 101 нөміріне звондау. Қандай біздегі жаңа 103 бар, 101, 102 бар, қандай жаңағыдай осындай нөмірлер бар апаттардың алдын алатын. Осылардың бәріне звондап шығу керек. Сосын өзінің тұрған жерін айту керек, нақты айту керек. Себебі құтқарушылар боран күндері мысалға деген ол бірді бірі көрмейтін борандар болады. Біздер қалаң ішінде көп байқай бермейміз, бірақ қаладан 1 километр шығып кетсек, кәдімгідей 3 метрге дейін, 4 метрге дейін тек көре аласың, алдыңды ары қарай көре алмайтын сондай борандар болады. Сондықтан да нақты тұрған жерін, мысалы жолдың бойында тұрса, ол жолдың бойында мысалға километраждар тұрады. Сол километражды барып, мысалға жолдың бойымен барып қарап,
қай километраждың қасында тұрғанын айтуға болады. Мысалы, мен Самара-Шымкент жолының осында 733 километрінде тұрмын, соның маңында тұрмын деп. Ол жерде маған көмек керек дегенде. Сосын өзімен бірге қанша адам бар мысалы. Бала болса, бала бар мысалы. Кішкентай болса, кішкентай бала бар. Тездетулеріңіз сұраймын деген сияқты. Себебі деген бір моментте бірнеше не түсуі мүмкін жаңағыдай. Шақыртулар. Сондықтан біздер қараймыз. Кімдерде мысалы кішкентай бала болды десе, онда бүкіл күшті сояққа жібереміз. Ал кімдерде мысалға үлкен адамдар күте алатын жағдай болса, онда оларға кейін кезекте барамыз деген сияқты. Түсінікті. Жалпы сіздердің қызметтеріңізді өткен жылы алып қарасақ, біраз жайттар болды. Соларға байланысты десек те болады. Барлық халық ел болып сіздердің қызметтеріңізді түсіндік десек те болады. Осы тұрғында енді күні кеше Алматыда болған жағдай барша халықтың, қазақтың еңсесін бір есеңгіретіп жүр. Десе де, бұндай жағдай енді бұл табиғи құбылыс қой. Табиғи құбылыс айтып келмейді апат. Сол себептен Ақтөбеге бұндай жағдайлар болуы ықтимал ма, болуы мүмкін бе? Немесе көпшілік айтып жатады, күні кеше Астанада байқалды деп жатады ғой. Дегенмен бізде ондайлар бұл жамдар жоқ па, байқалып қалуы ондай әлі жатсақ та. Негізі енді ол сейсмикалық аймақтар біздің оңтүстік шығыс Қазақстан және оңтүстік Қазақстан облыстары. Ақтөбе жалпы ондай сейсмикалық ауданға жатпайды, бірақ дегенмен де бізде сейсмикалық аймақтарда құрылыс деген СНИП бар. Ол жерде біздің 3 ауданымыз, 5 ауданымыз сол неге кіреді. 5-6 балдық неге магнитудаға кіреді. Олар Шалқар ауданы, Ырғыз ауданы, содан кейін Әйтеке би, Қарғалы және Мәртөк аудандары. Осы аудандар бізде сейсмикалық аймақтарға жатады. Бұл аудандарда өздерінің жаңағы сейсмикалық жағдайдағы оқу жаттығулары бар, өздерін жүргізілетін соларын жасайды. Халықты үйретуіміз керек. Мысалы, кеше Алматыдағы болған жағдайда халық ақпарат болмағандықтан үрбелеңге салынып, өздеріңізді көріңіздер, жаңағыдай Инстаграмдағы, Телеграмдағы көптеген елер, мысалы, қаншама студент бір мезгілде жаңағы немен баспалдақ қолдану арқылы түсіп баратқандарын көрдіңіздер де, ол деген енді мүлдем жол беруге болмайтын заттар олар. Мысалға, осының бәрін біздер сол оқу жаттығуларда сондайларды үйретуіміз керек халыққа. Содан кейін жаңа Инстаграм парақшалары бар қазіргі жағдайда, қазір көп жастарымыз, үлкендеріміз барлығы осы әлеуметтік жерлерде отырады ғой. Осыларды пайдалану арқылы біздер соның бәрін жеткізуіміз керек. Біздің тарапымыздан да енді қателіктер болды. Себебі енді мына жетілкінісі ол айтып келмейді деп айтып отырмыз жаңағыдай. Ешқандай осы мемлекет жер шарындағы оның несін алдын ала болжай алмайды. Ол тарапта қазір Жапония мысалы алдынға неде келатыр. Оларда мысалға алдын ала секундтар арқылы біледі. Ұмытпасам 30-35 секунд алдын ала біледі. Ал ондай біздегі мысалы Жапония мен біздің еліміз әлі салыстыруға келмейді. Енді осыдан кейін үкімет кешегіде мемлекет басшысы барып жатыр Алматыға, барлығы енді осы институт сейсмология бар ғой біздегі. Соның да жағдайы мысалы нашар. Неше жылдан бері көптеп ауыспаған жаңа нелері, құрылғылар осыған енді мән беріледі деген ойдамыз. Иә, расында да әрбір енді табиғи апаттың алдын ала болатындығына ешкім кепілдік бере алмайды ғой шынында да. Және де енді маған қызық болып отырған тағы бір сауал. Статистикаға сүйенсек, бүгінгі таңда осы бір балалардың кесірінен орын алатын өрт жағдайлары жиі тіркеліп жатады. Иә, ол әрине әсіресе қыс мезгілінде өте қауіпті. Бүгінгі таңда бұл тек қана балалармен жасалатын жұмыс емес, ата-анамен бірлесіп жасалатын жұмыс қой. Осы шара аясында төтенше жағдайлар қызметкерлерімен бірге сіздер қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Жалпы біз осы бір өрттің тым құрығанда алдын алуға қандай да бір енді жұмыстар жасай аламыз ба? Жасай аламыз, иә. Әрине жасай аламыз. Біздің ең басты міндетіміз ол төтенше жағдайларды жою емес болғанына, оны алдын алу, барынша алдын алу. Енді жаңа өрттеп жатырмыз. 2023 жылы қала аумағында 278 өрт оқиғасы орын алды.
Оның ішінде 130-ға жуығы ол мына тұрғын үйлерде өрттер. Бәріміздің тұрватқан үйлерімізде өрттер. Байқалып барсақ, 130 үй өртенді деген факты бұл. Оның ішінде, мысалы, балалардың отпен ойнауынан, тентектігінен болған өрттер, енді ол көп емес, бірақ 15 шақты өрттер келді ондайда. Себебі, бәрі бала болғаннан кейін енді көзін таса алып жатады, кей уақытта өздерін қалдырып кетіп жатады. Осындай уақыттарда балдар шырпымен ойнайды, сіріңке жағады, басқа да бірдеңелерді ойнайды. Осының салдарынан өрттер орын алады. Содан кейін біздерде көбінесе балаларды қалдырып кету жағдай үйде жалғыз. 2022 жылы оқиға болды, енді бұл қалада емес, Қобда ауданында. Естіген шығарсыздар, жаңағыдай үйде қалдырып кетіп, балалар жаңағыдай отпен ойнап, артынан қаза болды. Біздердің көбінесе осы профилактика жүргізген кезде айтатынымыз, балаларды еш уақытта жалғыз қалдырмаңыздар. Жалғыз қалған бала ол ең қауіпті жағдай. Бала өзімен өзі болғаннан кейін ол не қызық болған, соның бәрін жасағысы келеді. Қазір телевизорден көріп жатыр барлығын, соның бәрін ойлап жасағысы келеді. Сондықтан балаларды ешқашанда жалғыз қалдырмау керек. Қасында мүлдем болмай жатса, онда көршіде адамдарыңыз айтып кетіңіз, сондай бір шаралар қабылдау керек. Содан кейін мына өрттер туралы айтып жатырмыз. Өрттер, үй-жайлардағы өрттер көбінесе ол электр желілерінің ақаулығы. Барлығымызда электр желісін қолданамыз. Үйде, мысалы, барлық бытовой приборлардың барлығы қазір электрде ғой. Бәріміз телефондарымызды электрлейміз. Бірақ осының несіне тоқтардың жағдайына, жай күйіне біз мән бермейміз. Ол өзімен өзі бір жұмыс істеп тұра беретін сияқты болып көрінеді. Бірақ барлығында өзінің уақыты бар. Біздер мысалы 2023 жылдың қорытындысы бойынша талдау жасағанда көбінесе өрттер мына 5-ші мөлтек аудан, сосын жер үйлер, осындай аудандарда көбінесе кездеседі. Ол не дегеніміз? Ол дегеніміз, бұл үйлер 60-ші, 70-ші, 80-ші жылдары салынған үйлер. Бұл үйлердегі жаңа электр желілері, сымдары ол салынғаннан бері өзгермеген. Қазіргі таңда олар уже жаңағыдай ақаулықтардың бәрі осыдан болып жатады. Кезінде дұрыс салынбаған, мысалға. Қазір біздер сымдарды бір-бірінен бұрауды, мысалға, бұрап изолентпен орап тастайтын болса, кезінде, мысалы, қазір оның бәрі қауіп төндіреді. Қазір арнайы қысқыштар бар, дәнекерлеу құрылғылары бар, осының көмегін жүргізуді сұраймыз. Тағы бір сауал қойып өтейінші, қазіргі таңда енді әрине істен шыққан мерзімі өткен дүниелерден енді қауіп көбірек деп айтып жатырсыз ғой. Сол ішінде жалпы тұрғындар қаншалықты осы бір электр сымдарын, су құбырлары, газ құбырларына тексеру жұмыстарын жүргізу керек. Мәселен, сіздердің тараптарыңыздан бір кеңес бола ма? Жылына осынша уақыт осындай тексеру жұмыстарын жүргізіп, қадағалау қажет сіздер деп. Негізінде біздер мына тұрғын үйлерді тексермейміз. Олай мемлекеттік мекемелерді, басқа да мысалы объектілерді тексереміз өрт қауіпсіздік жағдайына байланысты. Ол кезде мысалға электр желілеріне 3 жылда бір рет тексеру жүргізіп тұру қажет. Осы нені біздер тұрғын үйлерге де айтқымыз келеді. Себебі әркімнің өзінің тұрғын үйі, өзінің отбасы тұратын жер. Сондықтан тоқтардың бәрін тексерту алуға болады. Оны арнайы мамандар бар тексеретін, өздерінің құрылғыларымен келіп тексеріп береді. Қай жерінде ақаулық бар, бәрін айтып кетеді. Міне, сіздің мына жеріңізде тоғыңыз көнерген, ауыстыру керек деген сияқты жаңағыдай өздерінің кеңестерін береді. Сондықтан да осындай жұмыстарды жүргізу қажет. Содан кейін мына тек қазіргі таңда жылыту маусымы жүріп жатыр. Біздер енді көбіміз көп қабатты үйлерде тұрамыз. Ал мына біздерде саяжай үйлерінде әлі пеш жағатын үйлер де бар қаламызда. Қаншалықты газбен қамтамасыз етілдік дегенмен. Сондықтан да осы пештенді ақаулықтарынан көптеген өрттер болады. Содан кейін мына пештерде жанбай қалған жағдайда оның иісі бар біздерде. Көмір қышқыл газымен улану фактілер көптеп кездеседі. Биылғы жылы ондай факт болған жоқ. Дегенмен де былтырғы жылдары осындай деректер кездесті. Оның ең басты себептері ол пештердің ақаулықтары, моржаларды тазартпау,
сосын жақ саңылауларын болуы, пештерді, тесіктерді болуы осылардан иіс шығады. Түсінікті. Тамаша, көп-көп рахмет студиямызға келіп, осылай бүгінгі біздің бағдарламамызға, яғни бағдарламамыздың тақырыбына арқау болып, осындай осыныз пікірлеріңізді, ойларыңызды, қауіпті, яғни алдын алу шараларын айтып бергеніңіз үшін мыңда бір алғысымызды білдіреміз, алтын уақытыңызды бөліп бергеніңіз үшін.